Алланың бергеніне шүкір, бек қанаға, Құдай тағалаға мен күнде, міне сиыр арқанда қарам, үртік барам мен анда, Құдайым, сен мың-мың рахмет шушы саулықтарымы берген үшін, сәлеметтіктерімі берген үшін деп. Барлық болғанына қанағат шүкір ете білу Гүлсіне Мәхмұтова. Тұрмыш матырлығын көріп, оны өзінің қол ішлеріне де көшіре әлі. Шелтерден алам, қойда матыррақ нәрсе көремін де міне. Көпшілік шелтерден алам, мен шелтер, әне матыр, әне бит шелтерден, несек түрдің алдың шектің. Шегу бәйлі үшілері білен Гүлсіне пакешкіне уақыттан қызықсына башлай. Тұрмышқа шыққанда әлі көзің шеккен міндер тұшылары сүлгілер болу, ұңғандықтың көрсеті әйдебетді ұстақ ол. Тұрмыш іптеші білен 5 бала тәрбейліп үстірелер олар. Бүгін барысы бірге жиылғанда 21 болалар екен. Тұрмыш іптешім башта шофер болып ішеді, Агния пасында ол. Өзі менде қойта қойтқаннан берілі сыйыр саушы болып кірген ем. 50 ештен пенсияға шықтым емі, 5 бала білен. Замана өзгере тұрса да, технологиялар олға атласа да, шегілі міндер тұшылары қам сүлігілер бүгінде өзінің актуалігін юғалтмаған әлі. Олтын құлай біге еші, ұлысы да қарда үмір әжеғат етіп тұра. Бизнесқа түгі, менің өзімнің балаларым да бар бейт, ұнықларым да. Үш қызым бар менің ұнығым, оларға енді әміндерін неген әтірләп қойдым енді, әлі бәлекей болсаларда бұжытмейдем керек болар. Әлгі көзелікіні болдырушы кіші ижатқа да бік яқын. Гүлсіне апа бұш уақыты болғанда қолына қалам алып күнделігіне тұрмышының ең көңілі мезгілерін язып қалдыран. Илхам келген уақытта шығырларын да тіркеп қоя еткен. Ғымыр өтті, үсті балаларым, өз юлларын таптылар толқынып. Мәрхәмәтлі болсаң, іде язмыш. Ғазиз балаларым хақына. Жиді тестесін тұтырған Гүлсіне апа бүгінгі күнге шайратқан хүнеріне туғыры қалған үйін қолышлары білен шешекке көмген ол.